Біздің ойымыз әлгіндей жағдай бола қалса, қоғамның қалай қабылдайтынын білу еді. Бірақ осы сықылды небір миға кірмейтін қылықтарды хайп үшін жасап, желіні шулатып жататындар көбейіп кетті. Нұрай Құрақбай қыздарыңыз ондайларды қалт жібермейді, эфирде хайпқа бұйырмаңыз айдары. Осы апта әнші Қанай мұсылманша некесін қиып тойын жасады ұзамай. Халыққа көптеген хит әндерімен танылған әнші осылайша бойдақтығымен қош айтысты. Тойда қазақтың кез келген қуанышына тән әсем ән көңілді би де бол. Айтпақшы, би демекші? Осы апта әуенге ырғала билеген актер Дәурен Серғазиннің мына биі де хит. Көптің сүйіспеншілігіне бөленген өнер иесі қартайғанда тура мына ақсақал сияқты болатын секілді. Мына атаны ата деуге де ауыз бармайды екен. Ақсақалдың бұлай сақталуына мықты бір мотивациясы әсер еткен көрінеді. Алайда мотивацияның көкесін мына ағайдан көресін. Балаларына жан жүрегімен жан күйер болған жетекшінің жеңіске жеткендегі эмоциясы тіпті бөлек. Бұл апта балалардың тәтті қылығына да тәнті болдық. Лайдың бәрін үстіне жағып, дым болмағандай анасымен ұрысқан тәтті балақайдың әрекетін қайталамасын деді ме, кей отбасылар мынадай қызық амалдарға көшкен. Немересін әлбетте, әке шешесінен тайып, алаңсыз балаша ойнағаның не сайып, ендеше хайпқа бұйырмаңыз. Нұрай Құрақбай, Айна.